Қазақтың бірлігі мен Алаштың азаттығы үшін күрескен танымал тұлға Мағжан Жұмабаев. Ертегі өлеңі. Бүгін жаным өртке оранған жанға ұқсап, бүгін жаным тым аңсады от құшақ, жынды жүрек тығылады аузыма, тілім тілсе келіп у пышақ. Бүгін жүрек отты қарақ іздейді, бүгін жүрек күшті арақ іздейді, құшар едім, ішер едім, жылар ем, сен деуші жоқ, бәрі де шетсіз дейді. Аласұрат жынданады жас жүрек, қарақ керек, арақ керек, не керек, бәрі де жоқ, жалғыз жолдас қиялым, жұбатады айтып маған тәттертек. Ертек, ертекен, ерте күнде ешкі жүні бөртекен, хан Абылай немересі кене хан, аспан қөрлеп заулап жанған өртекен. Ертедегі адамдардың бәрі дер, түн жағында ел бар екен орыс дер, орыс елі арқаға қол салған соң, жас кененің жүрегінде қалың шер. Елім дейді, жерім дейді, жанады, жеткіншегі Ернаурызбай баланы, ертіп алып қорғамақ боп қазағын, Абылайдың ала туын алады. Ту алады, орыс елін шабады, ерт алмайды, аста тұлпар талады, ел жұрт іздеп Алатауға барғанда, өз бауыры қырғыздан қаза табады. Ертек, ертекен, есіл кене заулап жанған өртекен, жас бөріден сол ерінен айырылып, алты алаштың жүрегінде дерт екен. Ертек, ертекен, хан кене өлді, науанды өлді Ақбөкен, тұлпар өлсе қалмай мұның тұяғы, тартып туған артында ұлы жоқ бекен. Кене артында жас арыстан сыздық бар, төс үстінде желкілдеген қара жал, ерден туған ердің жолын қуады, ер иман ел айнымайтын елім жар. Жап жас сыздық қорғамақ боп қазағын, ту көтеріп қарға ілді садағын, балаусасын қанды майдан көрмеген, құтты қадам болғай еді қарағым. Сыздық батыр тұлпаратын ерттеген, алты алашым енді маған ер деген, көп соққы жеп сүле болған сорлы алаш, алты алаштан алты адамда ермеген. Алты алаштан алты адамда ермеген, алаш сорлы келешегін көрмеген, орыс алды қимылдаған қазақ жоқ, қайран сыздық құса болды шерменен. Қайран сыздық елден үміт үзеді, жап жассыздық елден үйден безеді, жатып өлмей жортып жүріп өлемдеп, Түркістанның бетпақ шөлін кезеді. Ертек, ертекен, сыздық ердің жүрегі шер дертекен, арып ашып бір қопаның бойына, келген кезде қас қарайған ымырт екен. Қараңғы түн жерге кебін төседі, қонайын деп сыздық аттан түседі, қоректенбек болып жатар алдында, қанжығадан қос қоржынын шешеді. Қоржын іші бөлек-бөлек қалта бар, қалта толған мейіздейін малта бар, шөл далада жалғыз отыр ер балаң, желау алты алашқа айта бар. Мойын қалса адам көнбек қиынға, жалғыз өзі қалың қопа бойында, шақпақ шағып от тұтатып сыздық ер, отыр еді еш нәрсе жоқ ойында. Түкті қабақ жауып түскен көзіне, ұшқын шашып от ойнап тұр көзінде, қырлы мұрын қырмыз ерін қап-қара, тікенектей түк шығып тұр жүзіне. Қол иекте басы төмен елген, тегі ойда ғой батыр жаны күйінген, бір мезгілде сылдыр-сылдыр қамыстар, жел ме әлде қамысты құшып иірген. Жел білінбейді сылдыр-сылдыр көп қамыс, сылдыр-сылдыр жақындады жат дыбыс, дыбыстынды бұл не болды не екен, әлде ерге шапқалы тұр жолбарыс. Сол мезетте қамыс ақырын ашылды, әлде кімге тәжім қылып бас ұрды, ай мен күндей бір келіншек сыланған, шыға келді балқып нұры шашылды. Сыздық отыр ойышына шыға алмай, кім екенін не болғанын ұға алмай, сылаңдаған сұлу келіншек келді де, амандасты қолын жеңнен шығармай.
Жеңін беріп сұлу келіншек сылаңдап, тал шыбықтай жүзге иіліп бұраңдап, сызылып қана жанған оттың басына, отырды ақырын жұлдыздайын жымыңдап. Сыздық сонда кәрмен қабақ түйеді, сұлу келіншек босатпады жүйені, көзінен от қабағынан қар жауды, бір көз салып кім екенін түйеді. Хас батыр ғой қысылмады, саспады, сынамаққа бір малталып тастады, сұлу келіншек былқ-сылқ етіп қылмыңдап, малтан алды, жеңін тағы ашпады. Көңіл түйген нәрсе енді болданық, сыздық батыр қабағынан қар жауып, келіншекке қаһарменен кет деді, беліндегі садағын шешіп қолға алып. Сұлу келіншек хи-хи-хи деп күлгендей, дыбысы шықпай ішегі қатып өлгендей, былқ-сылқ етіп түрегелді судырап, судыр-судыр жансыз жібек жүргендей. Сылдыр-сылдыр сыбырласты көп қамыс, тек тұрмайтын жыбырлайтын жел ауыз. Сылаң-сылаң сұлу келіншек жоқ болды, сыбыр тынды, жыбыр қалды, жоқ дыбыс. Отқа қарап отырсыздық көзі от, қарасады, арбасады отпен от, айнала өлім құм жамылған үнсіз шөл, күбірлейтін, жыбырлайтын жел де жоқ. Құм астында демі біткен бетпақ шөл, сұлу келіншек жестірнақ қой қаны ішер, тырнағымды көрсе біліп қалады деп, жеңнен қолын шығармаған мәні сол. Жестірнақтың тырнағы бар өткір жез, алып күшті жүгіріп кетсе желден тез, перменен деудің ойнас баласы, бола алады аң да құс та шал да қыз. Бүгін келіншек болып кепті сыздыққа, алдап арбап батпақшы ғой қызыққа, жемекші ғой өлтірген соң қытықтап, ер жүрегін малып-малып тұздыққа. Қырмыз ерні қыбырлады батырдың, неге әлімен кет деп соған ақырдым, күлген болып, көнген болып әурелеп, ойынын көру керек ет бақырдың. Сөз жоқ енді ол намыстанып, арланып, кетті забоп, қап бәлемдеп қарғанып, біраздан соң түн ортасы кезінде, келмес бекен дауылданып кәрленіп. Деді дағы ер қараңды жан жаққа, маң-маң басып жүріп біраз ар жақта, тауып алды дөңбектей бір қара тас, ер қолына дөңбек тасын қаңбақта. Дем шығарма салса да тас салмағын, қары түгіл ауыртады бармағын, от басына тастады да дөңбекке, сыздық батыр жапты қара қапталын. Атын алып кетті өзі анадай, сескеніп бір жан-жағына қарамай, тұсаулаттың тасасында отырды, бұғып қана қонған қойшы баладай. Ашық қанат үзіп жатыр күріс-күріс, ол үзгені тырбық-тырбық баялыш, айнал өлім жыбырлаған желде жоқ, естіледі жалғыз ғана демалыс. Естімейді құлақ ешбір тықырды, әлде пері әпсін оқып түкірді, бетпақ шөлдің көгіде бір сұр кебік, айын ұрсыз жұлдыз үнсіз сықылды. Тым болмаса сылдырласа қамыстар, әлде қайда қырда сырда алаш бар, шулағанаң шұбырған мал шалқар көл, мұнарлы тау балдай бұлақ ағаш бар. Сыздық мынау елден безген ел үшін, сыздық мынау шөлге көмген жас күшін, бетпақ шөлде сыздық өлер құм көшер, жүректе у жарып қарар кім үшін. Өлер батыр тастар оны құм көміп, қарға құзғын үстінде жүрер үңіліп, сыздық өлер алаш қырыр есілер, бір мезгілде кетті ме көзі ілініп. Бір мезгілде жындай ойнап жел шықты, фью-фью деді тілін кім ұқты, сыбырлады, жыбырлады жорғалап, шөл шулатып құм аузына құм тықты. Фью-фью, фью-фью есті жел, бұғып жатқан баялышты құшты жел, жынды неме мұның не деп мырсылдап, сел-сел күліп селкілдеді сексеуіл. Сылдыр-сылдыр қамыс басты сылдырға, жел сүйсені жан кіреді құрғырға, жел жас жігіт қамыс қыз ғой көңілшек, еркі қалып салған қойшы құрғырға. Өледі жел дауылға ол айналды, көкке қою қара бұлттар байланды, қыбырлады тұншығып жатқан құмшықтар, серпілді де ер садағын қолға алды.
Әр дыбысқа енді құлақ түрулі, көз тігілді қолда садақ құруы, жестірнақ қой келе жатқан кәрленіп, дию ашулы пері жүріс жын шулы. Сол секундта жаншып жап-жас қамысты, жындай түндей қапқара бір албасты, жымып қана келді дөңбек жанына, сол секундта батыр көзін қан басты. Тартайын деп оңтайланды садағын, сонда албасты сыздық қарағым, жатырмысың ұйықтап қаннен қаперсіз, мына маған қалай кәрмен қарадың. Келдім кеттім орныңнан да тұрмадың, кім ұмытар сенің тұқымың қылғанын, кене әкемді Абылай ағамды өлтірді, балам сенің құрытайын ұрпағың. Деді де ол көзі оттай жайнады, жез тырнағын өз тісіне қайрады да көмді тасқа тырнағын, есі шіркін қайдан білсін айланы. Сол арада талдау жердің тұсы деп, сол арада дәл жүректің басы деп, көзі қан боп қарт бурадай қалшылдап, дәлдеп тұрып тартып қалды ерсыздық. Тырнақ тіліп, тас шыңғырып шақ деді, сол секундта тартылды садақ тақ деді, тәлтіректеп аузынан кесек қанатып, жез тырнағым ақ деді де қап деді. Сыздық сұмай орарыңды біліп ем, ордың да сен тындың болды тілегің, бір сұрауым тағдатар ер болсаң, бір оғыңмен азаптанып өлемін. Сөз орнына сыздық сақсақ күледі, екі атса ғой тырнаққа құдай береді, біраз тұрып тәлтіректеп жез тырнақ, сүйретіліп қопаға қарай жөнелді. Жол берді оған қамыстағы ашылды, намысы жоқ қамыстағы бас ұрды, біраз сыбыр, біраз жыбыр дыбыс жоқ, көк айықты жел де енді басылды. Ешбір үн жоқ, үнсіз өлік бетпақ шөл, жыбыр-жыбыр жанын берді өлді жел, тұншыққан құм мәңгі бұққан баялыш, қатып қалған селкілдемей сексеуіл. Айнал өлім шеті шексіз шөлде шөл, шөл мен өлім арасында бірақ жол, ерсыздықты тағы ойлар биледі, иекте тұр жаңа садақ тартқан қол. Әлде қайда қырда сырда алаш бар, мұнарлы тау балдай бұлақ ағаш бар, есіл елді есіл жерді жаталды, ойлылына бұл кең дүние болды тар. Ойлар басты жүйрік жанға ой батты, ұзамады ағарып ақырын таң атты, ұры ойлар жанды жеді қанатты, тарам-тарам алма беттен жас ақты. Күні кеше айбында Абылай бабасы, ақылы кең алталаштың ағасы, шын хан еді-ау, қорған еді-ау қазақтың, өлді Абылай солды қазақ даласы. Өз әкесі Кенесары кім еді, заулаған өрт ойнаған от күн еді, алаш деп қазағым деп қан жұтып, қаза тапты қазағым күнің түн еді. Сыздық мынау қайғы қуып шөл безген, кім біледі көмер оны құм кезген, бүйткенше ол неге жүріп кетпейді, кенен ауан салып кеткен қандызбен. Өлім іздеп адам белін бусында, ерден туған ердің жолын қусында, жолбарыс ер жалғыз өлсін майданда, жаспен емес қанмен бетін жусында. Осы ойлармен ертеді атын мінгелі, шөлден безіп қанды жолға кіргелі, алаш елі сары сайран жері үшін, жапан демес жау қолында өлгелі. Осы ойлармен сыздық атын ертеген, тап сол кезде ер жүрегі өртеген, заман озды, адам тозды, ерлер жоқ, заман озды, ер заманы ертеген. Ертек-ертек, ертек-ертек, ертеген, ерте күнде ерлер екпінді өртеген, хандарынан ерлерінен айырылған, алталаштың жүрегінде дертеген. Ертек-ертек, ертек-ертек, ертеген, хан заманы, ер заманы ертеген, ерте заман алашаман айбындел, ерте күнде ешкі жүні бөртеген. Күңіреніп күрсінде алаш тыңдай бер, ертек айтат дертті балаң жөжекең, біттер тегі аласұрат жас жүрек, қарақ бәлде, арақ бәлде не керек, арағы да, қарағы да құрысын, қиялтайым айтшы тағы ертек.
Достар, өлеңді соңына дейін тыңдап, лайк басып, пікір қалдырып, арнамыздың дамуына үлестеріңізді қоса отырыңыздар. Баршаңызға Алла разы болсын, күндеріңіз сәтті өтсін, келесі кездескенше сау болыңыздар.